шығарған қорытынды бойынша уланған деп айтты. Осы қорытындыға сенесіз ба? Өкінішті. Мұстафа деген жарық жұлдызымыз, жарық үлкен бір биік сатыда отыру керек еді, ондай деңгей бар еді, өкінішті. Мына отбасымен байланысыңыз бар ма? Қазымыз да бар, құрт женіп, бәрін алып келгенбіз, сүйірге отырып, шай ішіп, жақсылап танысып. Осыған ықпал еттіңіз ба, әлде өзі барып кездесті ма, қонайтпен? Бір-бірімізді енді керемет енді, енді біз деген оғанда енді, айтқанда, ғашық боп қалды, сонда өзі деген ашық жігітті, демекен қатты қызықты, ананы сұрады, мынаны сұрады, бір күлдір әңгімелерін айтып, Мұстафа қайтыс болып кетті, ой бұл дедім де сол жағы аштық жариялап, үндеу жасап сөйтіп отырған айтпалы жігіттер кетті. Армысыздар, қадірлі халайық, бүгін бізде жаңа сұхбат, эксклюзивті сұхбат болады деп ойлаймыз. Себебі Қазақтың даңқты ұлы, атақты спортшы, Қазақстан таеквондо федерациясының негізін қалаушы Мұстафа Өзтүрік ағамыздың туғанына 70 жыл. Оған орай біздің бүгінгі қонағымыз ағамыздың досы болған белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Серік Абдрахманов аға. Аға, шақырған жерге, сөзімізді жерге тастамай келгеніңізге ризашылық білдіреміз. Біз бүгінгі сұхбатта өзіңізді Мұстафа ағамды қалай танысқаныңыздан бастап өмір жолына бір шолу саяхат жасасақ деп ойлаймыз. Сондықтан ең алғаш сұрағымыз осы кісінің есімін қайдан естідіңіз, қалай естідіңіз және қашан қалай таныстыңыздар деп бастасақ. Иә, енді Мұстафа Өзтүргені менің тура бір туған інімдей болып кеткен, сол бір көріскеннен сондай бір бірімізге дегендей сол маған енді болды ағалап жаны қалмайтын. 90 жылы мен Алматы қалалық атқару комитетінің басшысының орынбасары болып тағайындалдым. Оның алдында 3 жыл құрылыста істеп сөйтіп келгем, Замабектің шақыруымен осы спорт, идеология мәселелеріне жауапты. Сол кезде Алматы қайнап атқан, сол менің кішкене өзім бір шайқастарға араласқан, желтоқсанға араласқан біраз тәжірибем керек болып қалды сол кезде. Жастар алаңға шығып, белсенділік көрсетіп сөйтіп атқан заман еді. Сол бір жігіттер, сол маған келіп, бір Германияға барып, сол Мұстафамен танысып қалыпты. Маған айтып берді соның бәрін. О, жақсы екен деп енді қуандым. Сондай бір мықты қазақтың жігіті, ана әлгі атақта тэквондо, каратэ көрсетіп жүретін ана Қытай жігітші. Бірге ғой. Иә, бірге оқыған екен Тайваньда деп. О, тіпті. Соны сүйінетіп алдында сол біздің жолымыз мүмкінге түсті, бір жарысқа бардық біз. Спидвей дейді, сол Алматыда 91 жылы сол өтпік. Ал бізді сол жыл бұрын сол кішкене тәжірибемен танысын деп, сол мүмкінге өтіп атқан сол бір жарыстарға таулы жерге сол мүмкіннің жанына сол шақырып қатысын деп, соған бардық. Иә, жол бөсіп. Соның үшін сол ана жігіттердің айтқаны бар, телефоны бәрін жазып алған Мұстафаның. Сөйерге бардықта телефон шалдым. Ой, енім, ассалам алейкум. Мен Серік деген ағаңыз. Ой, аға да аға. Сол мен деген бір күні, бір 3-4 күн жарыстар болды. Бір Хаби Зүмір деген бір ағамыз, Сөйердегі қазақтардың да айтқанда, қоғамдастығының төрағасы екен. Сол екеуі арабаларына мініп, бізге сол жарыс өтіп атқан жерге келді. Енді біз үйден жасыратын жоққа, біздегі құры жүрмейміз. Қазымыз да бар, құрт женіп, бәрін алып келгенбіз. Сөйерге отырып, шай ішіп, жақсылап танысып, әдемі Мұстафа мен енді
бір-бірімізді енді керемет енді өзі енді біз деген оған енді былай айтқанда ғашық болып қалдық енді сондай өзі деген ашық жігіт та бетіне күлкі кетпейді әңгімелері деген ананы айт мынаны айт деп ол кезде деген сыртта жүрген қазақтарды көру ол өзі шыққан киноға түскен екен атағы шыққан белбеу енді бұл деген жарқыраған жұлдыз енді бізге де енді бір ерекше жағдай болды сөйттік те сонан кейін бір жарыс біткеннен кейін екі күнге сол мюнхенге жолымыз сол мюнхен арқылы кететін болдық та сол мұстафаны қайтадан барып тауып алдық жаңағы қаби ағамыз бен мұстафанымыз екеуі қарсы алып бірден неге бардық мүмкінде соның әлгі айлансатын әлгі мектебіне жаңағы залы залына иә спорт залына бардық өзі сол несі киімін киіп алды шапанын ақ шапанын белбеуін түйіп сол жерде бізге бәрі қызық көрсетші көрсетші бізге сол таэквондо деген не екенін білмейміз әйтеуір мынандай шебер брюсельмен бірге оқыды дос болды дегенді естігеніміз бар сол күлді да кішкене аздап денесін қыздырып алды да біраз өсиеттерін көрсетті біз енді аузымызды аштық ондайды біз көрмеген ол кезде біздің шетелде теледидар арқылы да көп көрсетпейді нетпейді сонымен тамаша сосын сол күні кешке қаби мырзаның үйіне бардық сол жерде сол енді бүтін түн ұйқы жоқ сол әңгімелер тыңдап шай ішіп әбден деген енді сол әңгімелеріне қызық әңгімелерін айтып мұстафа өзі әңгімешіл айта алады бұл басынан кешкенін қалай болғанын енді сол жерде видео таспалары бар екен өзі аңсайды ғой осы қазақ әртістерінің сол кезде тұңғышбай құдайберген екеуінің жаңағы әзілсіқан әңгімелерін басқа да біздің енді жұлдыздарымыздың әндерін енді аңсап туған елім туған жерім келе алмай жүр кіре алмай жүр ғой қайта алмай жүр соларды көрсетіп бәрін біледі әбден қалай бізден сұрақ қалай болып жатыр кішкене еркіндік келгендей деп сөйтіп енді біраз әңгімелеріміз сол енді бір керемет жақсы бір әңгіме болды одан ары таныстық сонан соң айттым ал енді келіңдер қазақстанда күтеміз бұл қай жылы болған бұл 90-шы жылы ақпан айында болды иә 90-шы жылы біздің қазақтар әлі тәуелсіздік алған жоқ ана елең алаң кезі енді қазақстанның өкілі ресми өкілі болып мен бірінші рет барып көріп шақырып алматыға оралдым да зәкеңе заманбекке кіріп айттым зәке осындай мықты жігіт бар екен осындай шақырды ой дұрыс депсің сен давай ұйымдастырайық сонымен қайсайды екен енді ол барлық теледидар барлық клиптер болып бәрі шығып жатыр сосын мұстафа келді қаби зүмірмен бірге келді ол келген кезде қай көктем еді ма бір екі айдың ішінде ма сол бір екі айдың ішінде ғой деймін осы бір екі айдың ішінде күн жылыған жаз өзі жалғыз келді ма ол кезде жалғыз келді ма қалай келді кіммен келді қаби мырзамен екеуі өте бір туғандай бір туғандай енді сол ана кісі аға болып мына кісі болып сөйтіп келіп сонша қалғандарын енді ана циркте ғимаратында кездесу өткіздік онға дейін енді біздің әлгі каратэмен айланысып жүрген бір мықты жігіттер бар екен оның ішінде закиржан деген өте бір мықты жігіт шебер каратэ шебері сол исатай деген қазір деген бір осы таэквондо мектебінің несі өте бір адал оның да мұстафа туралы естігені бар екен ол да бір каратэ менің інім асқар абдрахман тағы да біраз сондай жас жігіттердің бастарын қостық мұстафа ағаларың келе жатыр деп олар да шапандарын киіп не еді сөйтіп тұрып жаңағы циркте осындай үлкен бір ойын өнер көрсетті кездесу өнерін мұстафа көрсетіп сол жерде сол жаңағы тақтайларды сындырып сол бір сынған ол сол бірінші кезде келген кезде болды ма осы бірінші келгенде циркте өнер көрсетті иә сол циркте жалғыз өзі көрсетті ма сонда өнерді өзі көрсетті шәкірттері өз өнерлерін енді әйтеуір көрсетті енді әжептәуір бір не болды енді бір
той, думан, құрмет деген, ой, Мұстапаны деген енді керметтар. Сол кеште жүргізген халық арысы Досхан Жолжақсынов ағамыз болу керек. Иә, Досхан болды жанында, сол тағы басқалар болды. Иә, сол ұйымдастырып нетіп, сол енді... Сондағы мынандай сұрақ. Енді сонда ол кісіні шақырудағы мақсаттарыңыз қандай? Жаңағы таеквондо спорт үшін шақырдыңыздар ма? Жұлдыз, спорт емес, азамат, қазақ. Енді отанына жете алмай жүр. Біздің мақсат міне енді ол кезде енді әлгі егемендік әлгі 90-шы жылы деген енді келе жатты ғой. Енді еркіндік келді, демократия. Өзіме құрылыста 3 жыл еңбек етіп 90-да билікпен шайқасып біраз ағаларын тәжірибе жинаған. Енді мынандайда Заманбектің де ұлтжанды жүрегі бар жігіт анандай Мұстафа дегенді естігенде ешқандай бір нақты мақсат қойып оны пайдаланамыз. Ол спорт нәрсе жоқ, өзіміздің жұлдызды туған жеріне алып келу, туған жерімен таныстыру, халқымен таныстыру, жүздестіру сол мақсатта сөйтіп алып келіп, жаңағы осы барлық нәрсе осыдан байланысты. Сол үшін сол дастархан құрып енді сол үшін жаңа жігіттер Досхан бар, Бексейіт Түлкейіт бар, ол да бір атақты деп алды ғой марқұм. Иә, марқұм. Солар деген енді сол бір топ нетіп соның айланасында Мұстафаның командасы жаңа қарабелбеу белбеулі каратистер балалар туралы айтты. Сөйтті Қазақстанда бірінші қадамы осылай басталды. Енді қалғандармен болды. Оның жанына деген енді үймеледі. Анауда Мұстапа, ой Мұстапа деп тұрып өтіріп біліп, соны сөйтті сапарлары басталды. Бірге жүрдіңіз ба? Сол сапарларда облыстарға шықты ғой. Жүрмен, жұмысым бар, мен бар. Қалық өз алып кетті қарай. Өзінің құрдастары жанында болды, спортсмендер болды. Сол келісті енді біраз жермен танысты, болды. Сөйтсем мен өз отаныма, мына Кеген ауданы, Көлсайға апарып, біраз жігіттер сол творчестволық жігіттер соны қошеметтеп жанына қосып бір топ боп барып қайын жұртым Зылиха Тамшыбаева деген герой апаларын менің қайын енем шаруашылығына апарып Шоқан Уәлиханов жатқан жерге бабамыздың басына апарып тағзым етіп енді біраз жерді өзімді сөйтіп жүріп араластырып таныстыр енді Қуаныш Сұлтанов ұстазымыз жарымызға қосылды сол ана Шоқым Талдықұран өңірінде барғанда. Бұл бірінші келген ғой, ал екінші келген тұрғын? Екінші келіп, сол үшін келіп атты, келіп, аға деп сәлемін береді, үйге келеді, шай ішеміз, нетеміз, сол үшін ана құрдастарымен кетеді, алда сапар, мұнда сапар, Жезқазғанға барды, басқа жерлерге барды, әйтеуір деген аяғы жерге тимеді ғой енді. Керемет жерлерде халық өте керемет қарсы алып, құрмет көрсетті. Сөйтіп енді бұл айтқанда осы жиі келе бастады. Ана екінші келгенде ол кісі Түркиядағы және Германиядағы шәкірттерін ертіп келді. 12 сарбаз сапқа тұрып, жаңағы аэропорттан күтіп алған кезде солар бәрі тұрған. Және сол кездегі Түркиядағы ең берелді бір басылымдардың журналистерін ертіп келген. Есіңізде бар ма осы журналистер жайында? Өйткені осы оқиғадан шығады жаңағы Қонаевпен кездесу туралы. Осыған ықпал еттіңіз ба, әлде өзі барып кездесті ма Қонаевпен? Бірінші кездескенде. Мен ұсыныс беріп айттым енді демегеде, ой жақсы аға, жақсы аға. Сол үшін бір топ жанында Досхан бар, тағы басқалар бар. Сөйтіп демегенің үйінде бардық, осы дастарқыны дет қойып та естуі бар. Мына желіде бәрі жерде суреттер тұр, сол кездесуде түскен суреттер ғой. Демеген қатты қызықты, ананы сұрады, мынаны сұрады, бір күлдір әңгімелерін айтып, ой шексілесі қатып бір әңгімесі ол деген ата ей қалай болды сен ана Брюссельмен бірге оқыпты дейді ой оқыды қалай енді өмірлерің қалай болды ол кісіге бәрі қызық қой өсіп барып енді айтты ата бір әңгіме айтайын деді айтты мына
сыйлы қонақ деген алда дейді тышқанның жаңа туған балаларына бір неге салып дейді әлгі бір құятын өткір өткір нәрселерге соны алып келеді дейді а дейді оны қалай жеді ой дағы дейді ана екі таяқпен аламыз да тәрізінде төрі чикіде тарғатты ой қарқылдап демекен күлген енді ондай болды ма болмады ма әйтеуір мұстафа күлдіру үшін анасының көңілін аулап сондай әңгімелерді айтты сонан кейін демекен қызықты айтты мұстафа бір өнеріңді көрсетпейсің ба деді бір өнеріңді қалай өзі деп шебер екенсің бір өнеріңді бір көрейікші деді сөйтіп еді бір жаңағы жаңағы бірге жүрген жігіттердің бірі оны айтты ана темекіңді тарт деді шылымыңды тарт анау деген темекі тартты ананың несі күлі жиналып тұр ғой иә сол сен ұстап тұр дейді аузыңда сол сен анау кішкене аздап денесін қыздырып алды да айланып келіп тұрып табанымен жағының күлін қағып жіберген тұр демекең кәбиде ой демекең қол жапалақтап көзінен жас шыққанша күлді ғой құшақтап риза болды мұстафаға ештеңе етпестей бір үлкен ой керемет жақсы бір кездесу болды мен енді сол кезде демекең жалғыз енді жабырқап жүрген шағы ешкім араласпайды бармайды ешкім араласпайды ана өзінің сенімді көмекшісі оққағары дейміз ба інісі аман шабдырбаев болды иә енді олжекең заманбек те қол үзген жоқ санаулы бір азаматтар ғана барып жүрді араласып нетіп жүрді сол себепті мен соны білгеннен кейін осындай бір келіп баса нетсе демекеңе барса деп сол енді демекеңді көңілі былай айтқанда сейіліп енді бұл жерде енді жаңа өзіңіз айтып жатқандай тәуелсіздіктің енді алғашқы жылдары ғой елең алаң шақ тәуелсіздікке жетпей тұрып әлі 90 жылдар тәуелсіздік келді иә біз енді басқа елдермен енді жаңағы байланыс орнатамыз деп жатқанда ең бірінші түркиямен қазақстан арасындағы байланыста әсіресе президенттердің бір бірімен кездесуіне бірден бір ықпал еткен мұстафа деп айтып жатыр жоқ қалай да былай кездеседі ғой енді бірақ ана жаңағы ана жақ бірінші болып біздің тәуелсіздікті мойындаған түркия мемлекеті иә олар да бір біріне ұмтылып тұрды ғой енді арнайы тағы бір байланыс жасау аса қажеттігі болмады ол ал енді қазақстанда таэквондо мектебін ашу ол кісінің өз қалауы болды ма әлде сіздер жақтан да сондай бастама болды ма соны ашуға ана жігіттер жаңағы исатай деген жігіттер жаңағы біз ашайық біз ашайық иә иә исатай қамбаров қой ана кім марқұм бексей түлкиев иә анау закиржан деген жігіт оның уже мектебі болған каратэ иә сол закиржан анау асқар деген менің туған інім қара белбеу каратэден алып жүрген міне солар ұйымдасты осы сол мектебін ашып иә сол үшін сол мұстафа өзі қамқорлық жасап оларға белбеулерін жарыстарын өткізіп иә біздің енді мұстафа дегенсе есіктердің бәрі ашылып тұр ғой ол кезде деген оған аса үлкен қамқорлық емес елдің бәрі есі дұрыс жүрегі бар қазақтың дегеннің бәрі орыстың өзі де бәрі керемет қарсы алды ғой мұстафаны керемет құрметпен қарсы алды жақсы қазақстанға кірген кезде бүкіл елдің құшағына сіңіп кетті ғой енді иә сондай бүкіл қолдан қолға өткізіп бәрі сүйкімді жігіт өте сүйкімді жігіт әңгімесі де қызық өзі де ақылы бар өте бір қарапайым кішімен қалай деген ой деп тұрып керемет шалқайған ештемесі жоқ иә біздің бір белсенділер секілді сол ондай жоқ ондай жоқ ал енді осындай елдің ішінде үлкен даңққа ие болып жатыр енді атағы жаңағы бәрі алысқа кетіп жатыр билік тарапы қалай қарады бұған жаңағы ешқандай реакция білдірмеді ма әлде керісінше жақтады ма жақсы болса екен деді ма тәуелсіздік келді мына біздің белсенділер деген енді белсенділердің де сыртқа шыға бастады бұрын деген көргені білгені шетелден келген жалғыз мұстафа енді өздері шыға бастап басқамен танысты қалталарына ақша түсті тура сол мұстафаның да жанында жүгіріп жүргендерге сонша бұлар деген кішкене аздап байлармен байланысты нетті сонымен бұлар деген кейбіреуі сол мұстафаға суи бастады иә суи бастады оның бойындағы қабілетін қасиетін ақылын білімін бес тіл
de erkin söyleyip Mustafa. Hı hı. Dünyanı gördü, dünyanın ömrünü bilet. Ya onun buna birlik tarafından ilişkin kızıbuşluk bildirmedi. Ya akırın tırşılıkka girse bastadı. Ya özü sayatatka aralasa bastadı o. Ya özü aralasa bastadı, jağlar vardı. Endi neşe türlü bir jağdaylar boldu deydi endi onun bärin. Al ana parlamentke jaña deputatka ümitkörlükke tüstü go endi bul kişi. Osı yerdeki okuyalar 94 jılı o gözde sol endi buna мен енді айтам, енді бір әлгі бір нәрсені қосып жіберейін. Менің енді кішкене тартынып көп жолдастары боп жылтырап жүргендердің аттарын адамаған себебім кейін бәрі Мұстафа қайтыс болып етіп, сонымен бір-екі жылдан кейін сол анасы келді ғой, сол үйге келіп жылап сол сөйтіп көп нәрсені айтты енді ол ары қаратай тағы бұл әңгімелейтін шығармыз. Сонда осы достарынан күдер үзгендігін Караван газетіне өзінің сұхбатында жаңағы Мұстафаның анасы айтып жіберді. Енді жанында жалғыз ағасы Серік Әбдірахманов қалыпты деп сөйтіп айтып жіберді. Сөйтіп айтты. Дұрыс айтты. Анасының бағасы. Иә, иә, иә. Жалғыз адал досы Серік Әбдірахманов деген ағасы ғана бар екен, соны білдім деді. Мұны енді ертесі өздерің біліп жүріңдер. Оны Караван газетінен табасыңдар. Мен оны өсіп айтып, атымды өсіріп, белгі қосайын деп отырған жоқпын. Мен енді өз кішкентай абыройым бар маған жеткілікті. Міне қандай енді бұл айтқанда жаңағы жылтырап жүргендердің бәрі сатып кетті. Олардың арасында не болды мен білмеймін. Олар менімен алыстатып бұны әбден пайдаланды. Анда жылтырап шықты, мұнда жылтырап шықты, бұны мен анда бардым, мұнда бардым. Енді бұл айтқан Мұстафаны аямады, Мұстафаны ойламады, оның денсаулығын ойламады, күтпеді. Вот міне, меген келеді кебірде, енді аздап анда қонақ, мұнда қонақ, сол Мұстафаны көрінді айтып, ой, сен спортсменсің ба, мен спортсменмін. Сосын дәрігерлерге қаратып, енді кішкене аздап өзі толыңқырай бастады. Мұстафа. Енді кішкене режим дейміз ғой, ол спортсмен, оны күту керек еді, оны ойлау керек еді, ол спортсмен. Сол себептен сөйтіп те ол енді мына сайлауға келдік қой. Оны сайлауға түскенімді білмей қалдым. Мен өзім алып барысып 94 жылы бізді 93-те бізді таратып жіберді ғой күшке салып. Сонымен деген шайқас біздің аңдып, біздің артымыздан жүріп, енді шайқаста жүріп олды мені мазаламайын депті, өзі де кірісіп кетті. Өзі де сол сайлауға кірем деп, сайлау осы Алматының төңірегінде бір округқа кіріпті. Мен ақылдасқанда мен қалай болу керек, не болып, біраз ақылымды айтар едім. Енді кішкене сол елді мені уақытымды... Басқалардың ықпалына кетіп қалды деп отырсыз ғой, иә. Жүгінді нетпесе де сол енді бір жүріксіңді бекен енді білмеймін. Мен де шайқасып тұра бұл айтқанда майдангер боп жүрген кезім ғой. Соны сөйтіп мұны шақырып ап, билік деген мәжбүреті бар. Сен бір ана билік тағайындаған, билік қалаған, сол біреуге жолыңды бер деп жаңа несін алдырып тастаған ба сондай несі бар енді. Ал енді мына жақсы қылықтары туралы көп айтамыз ғой адамның. Өзіңіз байқаған бір жағымсыз бір әрекет болған жоқ па Мұстафаңыздың? Жоқ. Ондай Мұстафаның жоқ, ондайға ол деген бір жамандыққа жоқ жоқ. Ондай жоқ, иә. Өте бір ашық шығып, адасы жүрегі көрінеді деді ғой, тура сондай өзі. Өте талант, өте биік, өте нәзік сезімді сондай. Енді өкініш көресің, біздің мына алаяқтар, алаяқтардың қоршауына түсіп қалды, алаяқтардың. Аңғалдығын пайдаланған болып тұр ғой, иә? Иә, соны пайдаланған. Өздері жоқ қой. Өздері мәнсапқа жетті, ақша жинатып барып шықты. Ал бұнанда өз жеке басының қабілеттері бойларында жоқ. Тағы бір кісінің сұхбатында айтады. Бұл кісі Қазақстан мен Түркияның арасында үлкен ақша айналымында қолтаңбасы болдырды бұл кісінің. Мұстафа. Яғни ол кісінің кепілдікке қою арқылы сондай бір ақша жасаған сияқты. Сонан кейін ақырында ол ақшаны қарызды Қазақстан қайтармай, ортада кінәлі
Мустафа Өзтүрк болып қалған дейді. Осы туралы қаншалықты ақпарыңыз бар? Тек қана жалпы осындай бір әңгімелерді естігенім бар. Естігенім бар, дұрыс одай болды деп айта алмаймын. Ал енді соңғы сәт туралы 1995 жылы 15 наурыз күні сіз қайда болдыңыз? Біз мына жоғарғы кеңесті таратып 13-ші шақырылымда таратып біз деген наразылық білдіріп бірнеше бір топ депутаттар болып сол жоғарғы кеңестің бір кабинетінде жиналып аштық жариялап сөйтіп жатқанбыз бұрқырап тұрып. Сөйткенде жаңа бір күні сол қайсы күні екен, бесі ма? Жоқ, 15-ші наурыз. 15-ші наурыз бекен. 15-ші наурызда маған Алпыс деген жаңа інім телефон шалды. Аға, таңертең кешке? Таңертең бе кешке ма? Жоқ, осы бір түске төмен ғой деймін. 15-ші күні түске төмен ғой. Тұра күн есімде жоқ, сол енді мүмкін сол 15 шығар. Мустафа қайтыс болып кетті. Ой, дедім да сол жаңа аштық жариялап, үндеу жасап сөйтіп отырғанда айттым, ал жігіттер кетті. Жүгіріп келдімде сол машина тауып үйді әлгі кішкене өзімді ретке келтірдім да түстен кейінде шығар бұл енді бұл түстен кейін болар дереу сол бардым да сол адресінде ол үйде мен болмаған екен сол тастар жақта үйіне кіріп барсам үйде бір жақындары жүр сараңдаған адам дастархан жайылып отыр дастарханның басында халиф Алтай ағамыз отыр екен. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Сонысы не болды, қалай болды дедім. Ол кісі енді көп әңгімеге барған жоқ, онда осындай жағдай, осындай жағдай. Сонысы мен сұрадым, ал енді ар жағы қалай болады? Иә. Қалай аттандырамыз деп жатсыздар ғой. Қалай аттандырамыз дедім, сол енді ертең алып кететін болды, қалай алып кететін. Түркияға алып кететін болып та анасымен келісіп дедім дедім да қалайша неге деп енді өзім деген енді мынандай бір аласапырында жүрген айттым соны ал енді таңертең қалай енді жаназасын шығарамыз білмеймін енді оны ол жағынан бір мемлекеттік комиссия құрыпты солар біледі дейді не деді олар жоқ іш деп айтқан жоқ. Сонысын күн менімше сол ана мәшіне сол ана үкіметтің әлгі ауруханасын сол мәйітханасына алып тікелей шығарған мәшіне жаназасы мұсылмандыққа қалай енді жаназасы шығару керек деп әлбетте дұрыс ол жерде мен айттым онда сөйтеміз ана мешіттен шығарайық оларды қалай болса солай болады қалай енді бір бір бұйым тұрлап багажникке салып алып кеткен дей ме бұл енді басқаруға ұят болады ғой деп мұсылмандық жасайық деп сол жерде халифа алдыға солай болады дұрыс болады бұл дұрыс болады деді сосын мешітпен хабарластық онда таңертең сол мына бересін жеткіземіз сол жерде болыңыздар сосын ана ауруханаға баратын болып бір жігіттерге айтып нетіп қойдым да сосын таңертең жатқан жеріне барып бір сағат бұрын олар ол сағат 10-да алып кетеміз депті біз сағат бір 8 жарымдарда бардық қой дейін барсақ сол денесі енді жақсы көретінім мен маңдайынан бір сүйдім да сол жерден сол ұйымдастырып жігіттер деген сол жаңағы каратенің жігіттері жаңағы Алпыс бар Асқар бар Зәкіржан бар Исатай бар солар бәрі ұйымдастырып мәшинені ұйымдастырып жіберді сонан соң мен бәрін отырғызып беріп жатсақ бір уақытта сол комиссия мүшелері келді мемлекет о біз деген анда ой ол кезде ондай кезде ашуланып тұрғанда секең деген енді айтылмай барыңдар деді ағалар лауазымды бар деді сендер білетін жағдай бар сендер білмейтін жағдай бар мен бәрін білемін деді ағаларымыз халиф Алтай ағамызбен ақылдастық мешітке апарамыз бітті өз мәшінемізге апарып мешітке
Бұл күшін жаңағы неде? Құран оқытып, жаназасын мұсылманша шығарып, соны сөңген еткенден кейін әлгі қорасына шығарып, сөйерді шағын бір митингі, қоштасу, сонда рәсімін өткіздік. Бұл видеолар бар. Соны сөңген жігіттер, мен өзім депутаттан айырылып атқан кез, бірақ әлгі партизан дейміз ба? Бәрі маған келіп, аға жайып алып жүрсек көшеме қалай, алып жүреміз деді. Бірақ та ғай полковниктер жүріп көріп десек, енді бұл қауіпсіздік, давай. Сонымен деген алып жүр. 13 километр жайып жүрдіңдер. Интарға салып ап, Аллаға, Ақбар Аллаға. 13 километр жайып жүрдіңдер, аэропортта. Иә, жайып жүрдім. Әдді сол аэропорт жаққа жеттер алдында сол айтты, енді арарда қиылыс барына бар, бірақ бір сөз қойшы деді, ал жігіттер өшірдіңдер, мәшинеге нетіп, аэропортқа бардық. Аэропортта сол бір министр Түркияға бара жатыр екен, сол Мамашев деген бір мақта, сонымен қоштасып, сөйірден шығарып салдық. Мұстафан. Мұстафан өліміне байланысты шығарған. Сол кедегі дәрігер Амантай Біртанов деген марқұм, сол үлкен больница бар, соның дәрігері. Шығарған қорытынды бойынша уланған деп айтты. Осы қорытындыға сенесіз ба? Мен енді ондай қорытынды өз көзіммен көрген жоқпын. Бірақ енді сол панкреатит деген әлгі, сол жағы енді бір тағамдардың ба, бір мезгілдік улатқан ба, жоқ көптен бері жіберіп қойған емдеусіз сырқат па, сол әйтеуір сол кетті қойын денсаулығына сөйтіп айырылды. Ал енді мен онда құжатты көрген жоқпын, сол себептен тұр солай деп оны мен көп ала алмаймын. Одан кейін бұны зерттеп көрмедіңіз бе өзіңіз? Осындай осындай ау, мен бұған сенбеймін ау, күмәнім бар ау? Мен өзім тергеу басына түстім. Мені деген 3,5 жыл тергеп, 75 комиссия соққырынса соққы, қалық үшін күрісті. Қазірден елдің бәрі тәуелсіздікті орнатқандары, елдің бәрі қаһарман, журналист, ақындар ғой батырлар. Мен сол кезде шайқасып, тергеу басына түсіп, сөйтіп жүрдім. Менде мұрша болмады, сол кезде ниет те болмады. Қазбалауға менің шамам, жағдай болмады. Анасымен сөйлесе алдыңыз ба дәл осы кезде? Тура сол кезде мен сөйлеспедім. Сонан соң екі жылдан, бір жыл өтіп бекен, осында келгенде үйге келді. Сонда менің үйге келді, үйде отырдық бала шағасымен жылап сықтап, шай жеп отырып айттым, абай, неге рұқсат бермедіңіз осы жерде қалдыруға, арманы сол Қазақстан, отаным, атамекенім деп сөйтіп, келіп еді демем айтты. Жылап жіберді, айтты, балам, мен билет алып, бала шағасын алып, осында ұшаққа билет алып, келі жатыр едім. Дайын отыр едім. Маған телефон соғып, мына биліктен айтты, өзіміз апарамыз, келмей қойыңыз. Мен сонда қалай айтам дейді, жоқ. Қалдырыңдар сонда деп, мен қалай айтам. Мәйітті өзіміз алып келеміз, сіз нетпедіңіз деп тұрып жылады. Соны жөнді біріне жерім, енді Ризамын Әшірбексіға көп шық деген, ағамыз сол көзді телеарнаның директор болған, мен Әшкеніңіз бандадым, Әшке, ертең жаназасын шығарамыз, ел білсін, осында қабыр беріңіздер. Соны мен Әшкен деген Қазақстан несінен сонда қабыр берді. Жалғы телеарна ғой, сол бірақ қабыр береді. Иә, қабыр беріп, осында екі шырып. Ел жиналды, иә? Ел жиналды, толып кетті. Сөйтіп енді шығарып салды. Жақсы, Қазақстаннан кетті, ол кісім Түркияға, Ыстамбұл қаласына барып жерледі. Сол қазақтар көп тұратын Жетімұрын ауданында. Иә. Зиратын барып тұрасыз ба, көрдіңіз ба? Мен бір рет барып таба алмадым. Таба алмай қалдым. Оның таныстарын нетпедім, сол атымен өзіміз табамыз деп шығамыз ғой. Жергілікті ешкімді табамыз. Сөйтіп өзіміз таба алмадық. Одан кейін? Кейін, енді сонсын Түркияға мен енді көп өрді болған жоқпын, барған жоқпын. Мысалы барған. Ну, бір барғандардан естігенім әйтеуір сол бір жерде. Түркия үшін ол Мұстафа, түріктерді өздерінің, бұл айтқанда батырлары,
қошеметтейтін, құрметтейтін, енді олардың өздерінің де бар ғой енді бағалайтын қадірі. Yeah, yeah. Ол қазақ секілді нетпеді ол қазақ қой, қазағым деп. Иә. Жақсы, енді мынау отбасымен байланысыңыз бар ма? Ол отбасы, ұл қыздары Германияда тұрады әлі. Олармен байланысып тұрасыз ба? Осы сол жа анасы келіп кетті, кейін сол анасы қайтқанын естідім. Соны сүнген сол қарындастары бір келіп, іздеп, бір рет бір теле хабары болып, бір сол неге қатысты, яғни сол Мұстафа Өзтүркі арналған бір кездесуде, телеарнада 31-ші жылы болған екен. Енді сол халықтық ниеттік, енді өздерімен, тіршілікпен тамыр таныс тапқан неткен енді қыз балалар аман ұлы атын ұмытып отырмын ол. Енді кейіннен өздері сол енді өшірді талай әлгі ояқтан қайтқан қазақтар бар, енді өздері араласып келе ме келмей ме, енді хабарласқан жоқ. Айтылмай қалған ау, қамтылмай қалды ау деген бір естелігіңіз болса, сонымен сұхбатымызды тәмамдасақ. Мұстафа деген бізде де осы Қазақстанның елшісі болса, спорт жағына шықса, депутат болса, оған енді құны болмас еді. Бұтты ол салық жүйе, күнделікті өмірді, жергілікті басқару, оның бәрі Мұстафа деген сол жерде өмір сүріп бәрін біледі ғой. Біз соны кітаптардан, шетелге барып аралап, соны көріп, біліп, іздеп жүріп, танысып, түсінбей, ақылшы сырттан шақырып жүрген Мұстафа бәрін соның ортасынан шығып етті. Өкінішті Мұстафа деген жарық жұлдызымыз, жарық үлкен бір биік сатыда отыру керек еді, ондай деңгей бар еді, өкінішті. Жақсы. Қадірлі оқырман, тыңдарман қауым, бүгінгі біздің Мұстафа Өзтүрік ағамызға арнаған сұхбатымызды осымен тамам. Жиын қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Әсіресе ағамыз жайлы жылы-жылы естеліктерін айтып, өткенге тарих жасаған, өткенге шолу жасаған Серік ағамызға алғыс білдіреміз. Аға, келгеніңізге рахмет, деніңіз сау болсын, аман есен арамызда жүре беріңіз. Сіздерге де рахмет. Рахмет.